пандемия кезеңінде осы ғылым саласы мен білім саласының орны ерекше айқындалды деп айтуға болады. Ол тек қана Қазақстанда емес, ол бүкіл дүние жүзі бойынша ғылымсыз, біздің ғалымдарсыз ешқандай даму болмайтынына тағы да бір рет көз жетті деп толығымен айта аламыз. Қазақстанның білімін фундаментін құрған қаныш имантайұлы Сәтбаевтың туған күні. Бәрі осы біздің әріптестерімді осы күні құттықтаймын. Жетістіктер мола болады деп сендіреміз. Жас ғалымдар үшін көптеген жаңа мүмкіндіктер ашылып жатыр. Жылына 500 адамды шетелге жіберіп тұру үшін жас ғалым деген бағдарлама ашылып жатыр. Қазақстан ғылымы саласында жұмыс қызмет атқарып жатқан барша ғалымдарды және де басқа мамандарды бүгінгі мына ғылыми қызметкерлер күнімен құттықтаймын.